Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы құрамдық және достық функциялар арқылы функциялар мен операцияларды қайта жүктеу. Дәрістің мақсаты құрамдық және достық функциялар арқылы функциялар мен операцияларды қайта жүктеуді қарастыру. Кейбір әдебиеттерде құрамдық немесе функция мүше деп айтылады. C++ тілінде операторларды программист анықтаған кластық типтер үшін асыра жүктеуге болады. Операторларды асыра жүктеудің негізгі пайдасы бұл жаңа деректер типтерін программалау ортасына органикалық түрде біріктіруге мүмкіндік береді. Операторды асыра жүктеу арқылы оның мәнін белгілі бір нақты класс үшін анықтауға болады. Мысалы, байланыстырылған тізімді анықтайтын класс тізімге объектіні қосу үшін қосу операторын қолдана алады. Стекті жүзеге асыратын класс объектіні стекке жазу үшін қосу операторын қолдана алады. Басқа бір класста сол қосу операторы мүлдем басқа мақсатқа қызмет ете алады. Асыра жүктеу кейбір әдебиеттерде қайта жүктеу деп қарастырылады. Оператор асыра жүктелген кезде оның түпнұсқалық мәндерінің ешқайсысы жоғалмайды. Асыра жүктелген оператор мүлдем жаңа оператор ретінде жұмыс істейді. Сондықтан қосу операторының асыра жүктелуі, мысалы, байланыстырылған тізімді өңдеу үшін бүтін мәндерге қатысты оның функциясының өзгеруіне әкелмейді. Операторлардың асыра жүктелуі функциялардың асыра жүктелуімен тығыз байланысты. Операторды асыра жүктеу үшін ол қолданылатын класс үшін жаңа операцияның мәнін анықтау қажет. Ол үшін осы оператордың әрекетін анықтайтын оператор функциясы құрылады. Оператор функциясының жалпы форматы мына түрде болады. Көрсеттіріліп отырған түрде класс атауы типі беріледі және оператор қызметші сөзі жазылады. Аргументтер тізімінен асыра жүктеледі және осы функцияның ішінде классқа қолданылатын операциялар орналасады. Операторлар оператор функциясы арқылы асыра жүктеледі. Мұнда асыра жүктелген оператор решетка символымен белгіленеді, ал тип элементі берілген операция арқылы қайтарылатын мән типі. Негізінде ол кез келген болуы мүмкін, бірақ оператор функциясы қайтаратын мән типі көбінесе осы оператор асыра жүктелген класс атауына сәйкес келеді. Мұндай корреляция күрделі өрнектерде асыра жүктелген операторды қолдануды жеңілдетеді. Келесі көрсетілгендей тізім аргументтер элементінің нақты мәні бірнеше факторлармен анықталады. Операторлық функция класс мүшесі бола да алады, немесе болмауы да мүмкін. Класс мүшелері болып табылмайтын операторлық функциялар көбінесе оның достасы ретінде анықталады. Операторлық функциялар мүшелер және класс мүшелері емес функциялар асыра жүктелу формасы бойынша ажыратылады. Мүше функцияларды немесе құрамдық функциялар деп айтылады. Пайдалана отырып, операторларды асыра жүктеуді қарапайым мысалдан қарастырып бастайық. Келесі программада шөлшемді кеңістіктегі объектінің координаттарын қолдайтын среды класы құрылады. Среды класы үшін қосу және меншіктеу операторлары асыра жүктеледі. Мына жерде мысалда. Қосу операторы мне және меншіктеу операторы асыра жүктеліп жатыр.
Мында қосу операторында қосулар анықталады. Ал меншіктеу операторында бүтін сандарды меншіктеу жүреді. Яғни бұрынғы өзінің мәндерін сақтай отырып. Енді программада А мен В объектілерінің қосындысы С-ға меншіктеледі. Мына жерде көптік меншіктеу демонстрациясы көрсетіледі. Және осы программаның орындалу нәтижесінде міне көріп отырғанымыздай нәтиже алынады. Осы программаның кодын зерттей отырып, ол бинарлық операцияларды асыра жүктегеніне қарамастан, екі оператор параметрінде көруге болады. Бір қарағанда өрескел болатын бұлғайшылықты оңай түсіндіруге болады. Бинарлық операторды мүше функциясын қолдана отырып асыра жүктеген кезде, оған тек бір аргумент айқын түрде беріледі. Екіншісі жасырын түрде зис көрсеткіш арқылы беріледі. Барлық жағдайларда операторлық функцияны шақыруға себеп болған операция символының сол жағында көрсетілген объект айқын берілмейді. Операция символының оң жағында орналасқан объект аргумент ретінде осы функцияға беріледі. Жалпы жағдайда мүше функцияны унарлы операторды асыра жүктеу үшін пайдалану кезінде параметрлер мүлдем қолданылмайды. Ал бинарлық операторды асыра жүктеу үшін тек бір параметр қолданылады. Кез келген жағдайда операторлық функцияны шақыратын объект зис көрсеткіш арқылы айқын емес беріледі. Операторлардың асыра жүктелу механизмі қалай жұмыс істейтінін түсіну үшін қосу асыра жүктелген оператордан бастап алдыңғы программаны мұқият қарастыру керек. Среда типіндегі екі объектіні өңдеу кезінде қосу операторы оператор плюс функциясында көрсетілгендей тиісті координаттар мәндерін қосуды орындайды. Бірақ бұл функция ешқандай операндтың мәнін өзгертпейді. Меншіктеу операторының қосу операторының айырмашылығы ол өзінің аргументтерінің бірін өзгеріске әкеледі. Оператор меншіктеу функциясы меншіктеу таңбасының сол жағында орналасқан объектімен шақырылатындықтан дәл осы объектіге меншіктеу операциясы нәтижесінде өзгеріске түседі. Осы операция орындағаннан кейін асыра жүктелген оператормен қайтарылатын мән меншіктеу операторының сол жағында орналасқан объектіні қамтиды. Бұл меншіктеу операторының дәстүрлі әрекетіне сәйкес болады. Класс үшін оператордың асыра жүктелуі осы кластың мүшесі емес, функцияны қолдана отырып жүзеге асырылуы мүмкін. Мұндай функцияларды көбінесе кластың достары анықтайды, яғни достас функциялар. Мысалы, келесі программада плюс операторын асыра жүктеу үшін мүше функцияның орнына достас функциясы қолданылады. Мына жерде міне көріп отырғанымыздай friend қызметші сөзі арқылы қосу операторына асыра жүктеп отырған оператор плюс функциясы бұл достас болып анықталып тұр. Жерде меншіктеу операторы қайта жүктелуде. Енді осы өзгерген мәндерді шығару үшін show функциясы қолданылады. Және программаның
орындалу барысында А мен В объектілері қосылып С-ға меншіктеледі. Және көптік меншіктеу демонстрациясы жүреді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.